ксро құрамындағы ең көп ұлтты республика болды. Тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстан әлемдегі ең көп ұлтты елдердің бірін айналды. Мұнда 130 ұлттың өкілі тұрады. 15-ке жуық үлкен ұлт бар, және олардың әрқайсысы 100 мың адамнан кем емес. Қазақстанның бірегейлігі Еуразия даласының географиялық орталығында болып отырықшы өркениеттердің арасында орналасуында. Бұл Еуразияның қиылысы, оның географиялық және тарихи орталығы болды. Көпұлттылық жошы ұлысының ұлы империясына тән қасиет болды. Онда әртүрлі халықтан шыққан адамдар өмір сүрді. КСРО-да көпұлттылық бір жағынан модернизацияға ұмтылған, екінші жағынан басқа таңдайтын жол көрсетпеген мемлекет саясатының салдары болды. Бұл жағдайда мемлекеттің өзі аман алып қалу үшін Қазақстан даласына тастап кеткен ингуштар, немістер, кәрістер, мескетин түріктері, шешендер, хамшелдер жақсы біледі. Бірақ қиындыққа қарсы бірге күресу әрқашан оңай болды. Сонау қиын қыстау жылдары Қазақстанның барлық халқы қазақтар, орыстар, немістер, татарлар, украиндар және басқа да ұлт өкілдері бір-біріне өмір сүруге көмектесті. Әрине, өзге ұлт өкілдері өзі қиын жағдайда бола отырып, мәжбүрлі қоныс аударушыларға қазақ даласының қатал жағдайларында аман қалуға көмектескен, қазақ халқына деген ризашылықтарын әрдайым өз жүректерінде сақтайды. Сонымен бірге Қазақстанның қиын кезеңінен аман шығуының негізгі себебі Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қызметімен байланысты болған мемлекеттің өте орынды және тиімді саясаты болды. 1980 жылдардың аяғымен 1990 жылдардың басында президент Назарбаевқа жағдайдың тізгінін өз қолына алу қажет болды. Кез келген қоғамда бар өз күн тәртібін қалыптастыруға тырысатын радикалдарға барлық жағынан жол беруге болмайтын еді. Осыған байланысты ұлтаралық қатынастар мәселесі тәуелсіз республика басшылығының күн тәртібінде үнемі болды. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев ұлтаралық келісімді нығайту саясатын мемлекет басшысы қызметіндегі басты басымдықтарының бірін айналдырды. 1992 жылы Алматыда Қазақстан халықтарының бірінші форумы өтіп, онда ұлт көшбасшысы ұлтаралық қатынастар мәселелері жөніндегі қоғамдық институт құруды ұсынды. Біздің басты байлығымыз халықтар достастығын қазақстандықтардың бірнеше ұрпағы ғасырлар бойы құрды. Әр халықтың, әр ұлттың дауысын күнделікті есту керек. Сондықтан форумды тұрақты негізге көшіру жаңа қоғамдық институт Қазақстан халықтарының келісімі мен бірлігі ассамблеясын құру қажет. 1993 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың қоғамның идеялық топтасуы Қазақстанның ілгерілеуінің шарты атты еңбегі жарық көрді. Бұл жұмыс іс жүзінде елдің ұзақ мерзімді кезеңге дамуы тұрғысынан бағдарламалық құжат болды. Көпұлттық Қазақстан жағдайында жалпыұлттық мүдделерді іске асырудың бір ғана жолы бар. Ол барлық ұлттың теңдігін қамтамасыз ету. Басқа жолдың барлығы қырғын қақтығыстарға, демократиялық реформалардың тоқтауына апарады. Осыған байланысты біз үшін негізгі идеологиялық міндет ұлтаралық келісімді қамтамасыз ету болып табылады. Нәтижесінде ұлтаралық қатынастарды реттеуге бағытталған арнайы орган құру идеясы 1995 жылы өзінің мәні бойынша бірегей құрылым Қазақстан халқы ассамблеясы ресми түрде құрылған кезде іске асты. Уважаемые члены ассамблеи, гости сессии. Повестка дня сегодняшней сессии Ассамблеи народа Казахстана. Независимость, согласие, нация единого будущего. Волею народа был избран наш уникальный путь равноправия, единства, согласия всех этносов, живущих под одним шанраком. Ассамблея народа – это плод нашей независимости. Ассамблея всегда была на высоте при любых вызовах и в каждый период независимости. В ее истории отражаются этапы, конкретные результаты нашей эры восхождения нации. Уақыт өте келе, Қазақстан халқы ассамблеясының мемлекеттің саяси жүйесіндегі рөлі арта түсті. Мәселен, 2007 жылы республиканың негізгі заңына Қазақстан халықтары ассамблеясына конституциялық мәртебе беретін бір қатар түзетулер енгізілді. Енді ассамблея парламент мәжілісіне Қазақстан аумағында тұратын түрлі этностардың 9 депутатын сайлай алды. 2008 жылдың өзінде Қазақстанның тұңғыш президентінің бастамасы бойынша Қазақстан Республикасының заңнамасына осы орган қызметінің нормативтік құқықтық негіздерін айқындайтын жаңа толықтырулар енгізілді. Нұрсұлтан Назарбаев осы органның қызметіне бірнеше рет өте жоғары баға берді. Мәселен, 2010 жылы Қазақстан халқы ассамблеясының 16-шы сессиясында сөйлеген сөзінде былай деп айтты. Ассамблея тарихы біздің тұрақтылығымыздың тарихы. Бұл бейбітшілік пен келісімнің 15 жылы. Ассамблеяның құрылуы ақиқат сәтіне айналды. Жалпы халықтық ерік-жігермен дүниеге келген ассамблея беделді конституциялық органға айналды. Тұрақтылық пен келісім жылдан жылға, ұрпақтан ұрпаққа жүргізіліп отыратын үлкен күнделікті жұмыс.
2020 жылдың ақпан айында қауіпсіздік кеңесінің отырысында сөйлеген сөзінде елбасы Жамбыл облысы Қордай ауданындағы қақтығысқа түсінік бере отырып былай деді. Егер де соны басып, мынау көп ұлтты халқымызды тыншылыққа шақырып, бүгінгі тұрақтылық болмаса, ешкім бізге инвестиция келмеседі, экономика жұмыс істемеседі, бүгінгі жағдай болмаседі. Әрине, билік басында отырған адамдарға, азаматтардың өзінің алдында тұрған міндеті бар, бірақ та бұл халықтың міндеті. Ішіміздегі тыныштықты сақтау. Қоғамдағы беделінің арқасында Нұрсұлтан Назарбаев қоғамдық өмірді реттеуде маңызды рөл атқаруды жалғастыруда. Жалпы алғанда, шығыс халықтарының қоғамында пікірі ескерілетін мықты көшбасшыға әрқашан қажеттілік бар.